Армысыз ардақтағайын арнада жандауа бағдарламасы. Ауарайы құбылып, күн суытып, күздің жауын шашынды күндері келісімен жұртты әбегірге салатын дерттің екпіні күшейеді. Ол әрине тұмау. Көпшілікке жиі жұғатын бұл вирустың қазіргі қарқыны қатты. Тұмаудан еліміз бойынша әсіресе кішкентай сәбилер мен мектеп жасындағы балдырғандар қатты зардап шегуде. Ата-аналар мен мамандар бұл жолғы тұмаудың белгілері бөлек екендігін айтады. Сондықтан осы кезде дәрігерлер тұмауды алдын алу үшін ақпараттандырып, сақтандыру жолдарына мән бере бастайды. Тұмау дегеніміз бұл жіті респираторлық вирустық инфекциялар тобына кіретін тұмау вирусын тудыртатын ауру. Қазақстанда жыл сайын осы кезеңде тұмаумен 800 мыңнан 1 миллионға дейін адам ауырады. Ал тұмаумен ауыратындардың саны артқан сайын оның асқынуы да өрши түседі. Ал біздің өңірімізде былтырғы жылмен салыстырғанда бұл тұмау ауруына шалдыққандардың саны 7%-ға артып отыр. Бүгінгі хабарымызда біз тұмау, яғни жіті респираторлық вирустық инфекциялардан қорғану және алдын алу тақырыбын қозғаймыз. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандарымен бірлесіп, өңірдегі педиатрлар мен эпидемиологтар білім беру ұйымдарына мектептерде болып, оқушыларға тұмауды алдын алу және тұмауға қарсы екпенің артықшылығы тақырыбында сабақтар оқып жүр. Мақсат – тұмау мен жедел респираторлық вирусты жұқпалардың алдын алу және олардың тұрғындар арасында таралуына жол бермеу. Дәрігерлердің айтуынша, тұмаудың жеңіл түрімен ауру ұзақтығы бір апта. Дене қызуының 40 градусқа дейін көтерілуі, әлсіздік, бастың және тамақтың ауруы аурудың негізгі белгілері болып табылады. Ал біздің облыста биылғы жылы 20 мыңнан астам арнайы вакцина бөлінген. Екпе бірінші кезекте 6 айдан асқан балаларға және жүкті әйелдер мен диспансерлық есепте тұрған ересек адамдарға егіледі. Жедел респираторлы аурудың белгілері. Бұл қызу көтерілуі мүмкін. Қызудың 38-39 градусқа дейін дене қызуы көтеріледі. Адамдарда мұрны бітеді, көзінен жас ағады, тамағы ауырады жұтынғанда және жөтел пайда болады. Өзінің иммунитетіне байланысты әр науқаста әр түрлі деңгейде өтеді. Бір науқастың иммунитеті, мысалы, жақсы болса, ол жеңіл түрде өтіп кетуі мүмкін. Иммунитеті төмен науқастарда бұл ауыр түрде өтіп, әртүрлі асқынуларға әкелуі мүмкін. Сондықтан бұл аурудың алдын алу үшін жылма-жыл Қазақстан Республикасының жаңағы денсаулық сақтау министрінің бұйрығы бойынша жылма-жыл мезгіліне қарай екпе жүргіземіз тұмауға қарсы, грипке қарсы вакцина. Тұмауға қарсы егілгендерде инфекция жеңіл өтеді, асқынулар болмайды. Қорғаныш қасиетін жыл бойы сақтайтын вакцина сондай-ақ ақылы түрде де жасалынады. Өз денсаулығына немқұрайлы қарамайтын азаматтар шаһарымыздағы жеке клиникаларға да барып екпе алуларына болады. Ал қазір облысымыздың әр емханасында тұмауға және қызылшаға қарсы екпе жұмыстары жүруде. Жергілікті ауруханаларға қажетті вакцина толық жеткізілген. Кез келген адам өзі тіркелген емханаға барып учаскелік дәрігерге жолығып ақпарат алуға толық мүмкіндігі бар. Әрине өте маңызды, жаңағы алдағы уақытта ауырмау үшін, өзіміздің денсаулығымыз үшін міндетті түрде алу қажетті вакцина. Сол себепті келдім, алдым, қолдан егілді, ауырпайды, ешқандай бәрі жақсы болды. Үш күнге дейін суға түспеу керек, және де температура болған жағдайда парацетамол ішіп, если аллергический жағдай болған кезде супрастин соларды ішуіміз қажет. Жалпы барлығына жақындарыма айтар едім, осы прививканы міндетті түрде алу қажет. Бұл денсаулықты алдын алу өзіміздің болашағымыз үшін өте маңызды. Мына қазір гриптің сайрап жатқан жерін алдын ала соны ескертіп егіп жатыр. Өзім рахметімді айтам. Тұмаумен ауырып көрген жоқсыз ба? Вообще тұмау ауырғанда жоқпын мен. Әрбір поликлиникаға тіркеудегі әрбір тұрғындарды біздер өзінің көрсеткіші бойынша контингентін таңдап алып жоспарлаймыз. Жылма-жыл осы күз мезгілінде қазан айынан бастап екпе жүргіземіз. Алдын ала жоспарлаймыз, кімдерге жасау керек екеніміз. Оның ішінде балалар, жүкті әйелдер, жүкті әйелдерге екінші триместрді бастап, екінші триместр, үшінші триместрді,
Яғни бұл 12 аптадан жоғарғы жүкті әйелдерге, және 60 жастан жоғарғы зейнеткерлерге, жиі ауыратын науқастарға, осындай науқастарға, сонымен қатар медициналық қызметкерлер, үнемі біздер енді контактта болғандықтан медициналық қызметкерлерді жаппай грипке қарсы егіземіз. Бұл тегін жүргізіледі. Әр тұрғын өзінің тұрғылықты тіркелген поликлиникасына барып, тегін грипке қарсы екпесін алса болады. Мүлде ауырмауы мүмкін гриппен, осы жылы гриппен ауырмайды. Себебі ол адамда грипке қарсы иммунитет пайда болады. Сол уақытта екпеге шақырған кезде науқасын дені сау болса болғаны, дене қызуын өлшейміз. Сол уақытта жедел ауырумен ауырмаса, ол адамға жаңағы екпені жүргізе береміз. Қазір осы мүмкіншілікті пайдаланып, мен барлық қала тұрғындарын, ауыл тұрғындарын жылма-жылғы осы грипке қарсы екпеңізді өзіңіздің тіркелген емханаларыңыздан барып алуларыңызды сұраймыз. Қазір міне аяқталуға қалды, 42 қазанымыз бітуге қалды күз мезгілі. Сондықтан әлде кеш емес, келіп екпелерін алса болады, мүмкіншілік бар. Біздер жаңа зейнеткерлерімізді, өзіміздің балаларымыз, жүкті әйелдерімізді 90%-ке дейін, пайызға дейін екпемізді аяқтауымызға қалды. Денсаулық мәселесіне келгенде ең жақсы қорғаныс – шабуыл. Әр адам өзінің саулығына аса жауапкершілікпен қарауға тиісті. Тұмауды жеңу үшін, негізінен оған шалдықпас үшін дұрыс диета сақтап, шылым шекпей, спирттік өнімдерді пайдаланбасаңыз, бұл сіздің иммунитетіңізді нығайтуға себеп болады. Әр адамның организмі әртүрлі, әрбір адамға біздер жеке индивидуалды қарауымыз керек. Енді жаппай айтып кететін болсақ, адам дұрыс салауатты өмір салтын, мен өмір сүру керек. Жақсы құнарлану керек, дәрумендері көп, биологы көп, ет жеу керек, үнемі айтамыз, етті тамақтар жеңдер, жеміс жидек жеңіз дейміз, күз мезгілінде витамин жеңіз дейміз. Балаларды, үнемі нәрестелерді ана сүтімен, тек қана ана сүтімен қоректенуге шақырамыз. Енді тұмаудың алдын алатын болсақ, жаңа оксалиновый майс, мұрныңызға жақып кеттіңіз деп айтамыз оксалиновый майсды. Үйіңізде, мысалы, отбасыңызда біреу осы жедел респираторлы аурумен ауырып қалған жағдайда маска киіп жүрсін деп, сонымен қатар кішкене нәрестелермен көпшілік ортаға, мысалы, қонаққа, концертке бармауын сұраймыз кішкене нәрестелермен үйде отыруын, үнемі бөлмеңізді желдетіп алғаныңызды сұраймыз. Осындай поликлиникаларға келерде нәрестелерге мұрнына оксалиновый майс жағып келіңіз дейміз. Иә, көпшілік жерде, адамдар көп шоғырланған жерге үнемі оксалиновый майс жағып, бұл жаңағы вирусты инфекцияның алдын алу мақсатында шараларымыз, осындай ақыл кеңестер айтамыз. Келген жаңағы науқастарымызға осындай патронаж жүргізгенде де барып айтып үйретіп отырамыз. Ал тұмауды өз бетінше емдеуге болмайды. Балалар мен жүкті әйелдерді емдеу тек дәрігердің тағайындауы бойынша жүргізілуі қажет. Қазір әр адам сауатты, ғаламтор арқылы емдеу жолдарын біліп, өздігінен ем тағайындайды. Кейде дәрілердің мөлшерін білмей, көп қабылдап асқазанын ауыртып жатады. Тіпті кейде мұның соңы аяқбас дертке, ажалға алып келуі де мүмкін. Жалпы тұмау ауруы бұл мезгілдік ауру. Көбіне көктем және күз мезгілдерінде науқастар жиі ауырады. Бұл эпидемиялық мезгіл деп атаймыз біздер. Бұл жедел респираторлы вирусты ауру. Бұл аурудан біз не себепті қорқамыз? Бұның асқынуы. Асқынуы адамдарға үлкен қатер әкелуі мүмкін. Асқынуына бұл бірнеше аурулар жатады, яғни өкпенің қабынуы, жедел қабынуы, пневмония болу мүмкін, менингит болуы мүмкін, балаларда өлімге дейін әкеліп соқтыруы мүмкін. Дәріханаларға барып, қандай дәрілер көмектесетінін фармацевтің ақыл кеңесіне жүгініп, немесе интернеттен қарап, өздері емделіп отырады ғой. Сондықтан әрі қарай асқынулар жүріп кетуі мүмкін. Осындайға бармай, әр уақытта да дәрігерге келіп, жүгінсе, дәрігердің кеңесін алса, уақытылы ем алса, ем шарасын, ем домын уақытылы алса, бұндай асқынулар болмайды. Дәрігерлердің айтуынша, бірнеше күн бойы қызуы көтеріліп, ауруы асқынған балалардың буындарына дейін осы тұмаудың салдарынан зақым келетін көрінеді.
ата-аналардың көпшілігі қазір тұмау жұқтырған балаларын үйден емдеудің мүлден мүмкін еместігінде айтып жатыр. Бұрындар дәрігерлердің ескертуіне құлақ түрместен үйден ем-дом жасайтын ата-аналар қазіргі тұмау кезінде ақ халаттылардың көмегіне жүгінеді. Ал балалары тұмауратып жатқан аналардың сөзіне құлақ түрсек, бәрі жөтелден басталып, кейін балалардың тамағы қызарып, мұрны бітеліп, қызуы көтеріледі екен. Дәрігерлер тұмауратқан балаларда дене қызуының ерекше байқап жатырғандығын растайды. Мұндай жағдайда сәбиге көп мөлшерде сұйықты беру қажеттігінде ескертеді. Жаңағы тұмаумен ауырып қалған жағдайда оның жеңіл дәрежесі, орташа және ауыр дәрежесі бар. Жеңіл дәрежесі үнемі көп мөлшерде сұйықтық ішіңіз деп айтамыз, жылы сұйықтық ішіңіз деп. Сонымен қатар мұрын жоғарғы тыныс жолдарын жаңағы натрий хлориді физикалық ерітіндімен жуса, немесе тұзды сумен жуса, мұрнын тазалау керек, мұрын жолдарын. Жаңағы антивирусты дәрмектер қолданамыз, біздер оксалиновый мазь жағамыз, үйді желдетеміз, жаңағы терезенің алдарына, балабақшаларда, мысалы, үйде айтамыз, сарымсақ қойыңыз бөлмеге. Тұмаудан сақтану үшін халық көп жинаған орындарда болмауға, салқын тигізіп алмауға тырысу қажет, және ауа райына сәйкес киіну керек. Сол сияқты таза ауада серуендер алдында немесе көшеге шығар кезде мұрныңызға оксалин майын жағып алсаңыз, тұмау немесе басқа вирустардың тыныс жолдарына енуі төмендейді. Сонымен тұмаудан сақтану үшін халық көп жиналған орындарда болмауға, салқын тигізіп алмауға тырысу қажет. Және ауа райына сәйкес киініп жүру қажет. Сол сияқты таза ауада серуендер алдында немесе көшеге шығар кезде мұрныңызға оксалин майын жағып алсаңыз, тұмау немесе басқа да вирустардың тыныс жолдарына енуі күрт төмендейді. Сондықтан абай болған жөн. Бүгінге осы, денсаулықтарыңызды күтіңіздер.